Жыл басынан бері әлеметтік маңызы бар тауарлар бағасы 6,3%-ға өскен. Бұл туралы үкімет отырысында сауда және интеграция министрі айтты. Әсіресе маусым сайын бағасы құбылып тұратын көкөніс импортқа тәуелді және сыртқы нарықта сұранысқа ие тауарлар қымбаттаған. Сәбіз, картоп, күнбағыс майы мен қант сияқты күнделікті тұтынылатын тауарлар да айтарлықтай өскен. Бақыт Сұлтанов бағаны тұрақтандыру қажет екендігіне тоқталды. Ол үшін өңір әкімдері мен жауапты министрлік өкілдері бірлесе отырып, ай сайын тауар бағасы және ішкі қорға зерттеу жүргізіп, соған сай шешімдер қабылдауы тиіс. Әкімдіктер барлық қажетті тетіктер болса да, халықты қамтамасыз ету үшін ішкі нарықтағы картопты ұстай алмады. Атап айтқанда, субсидиялау кезінде өндірушілерге қарсы міндеттемелер қойылмаған. Тұрақтандыру қорларына картоп жеткілікті көлемде сатып алынбады. Аймақтардың тұрақтандыру қорларында қазіргі уақытта картоп қоры іс жүзінде жоқ.